Әлеуметтік желіге жариялаған туындысы арқылы талайды тамсандырған аниматор Глеб Пономарев. Картинаға жан бітіру үшін 3 күн уақытын арнапты. Автордың бұл еңбегі көпшілікті бей-жай қалдырмаған анық. Негізінен бұл картинаны әлеуметтік желіде кездейсоқ көріп қалдым. Тіпті авторында видеороликті жариялағаннан кейін ғана білдім. Бұл Талғат Тілеужановтың «Әбілқайыр» атты картинасы екен. Расымен де туындыны бір көргенде-ақ нағыз ержүрек қазақ жауынгерлерінің рухын сезіндім. Бірден суретке динамика қосып, видеоролик жасағым келді. Глеб анимацияның осы түрін өздігінен меңгеріп, елімізде алғаш қолға алғандардың бірі. Экономика саласында білім алып, біраз жыл жұмыс істеген. Бірақ көпшілік оны өзінің азаматтық пікірін ашық білдіре алатын публицист ретінде таниды. Ал 10 жылдан бергі негізгі жұмысы осы анимация. Для того, чтобы создать анимация жасау үшін картинаны шамамен 100 бөлікке бөлдім. Әрбір жауынгермен әр атты жеке аламыз. Кейін өңдеу жұмыстары. Плюс добавление спецэффектов. Қараңызша, кино секілді. Аниматордың өнер мен мәдениетке көз қарасы ерекше. Бос уақыт табыла қалса, әлеуметтік ролик жасайды. Алматы шаһарының 50 жылдық тарихы суреттелген картиналарды жандандырып, тұрғындарға ностальгия сыйлаған да өзі. Өкінішке қарай біз галереяларға баруды қойдық. Қазір бәрі телефонға байланған. Өз шаруаларда жетерлік. Әлде уақытты ондай дүниеге жұмсағысы келмейді мекен. Сондықтан өнер мен мәдениетке деген махаббатты ояту үшін бүгінгі трендтерді қолданып, заманауи сұранысты да қанағаттандыруымыз керек. Жасаған бейнероликімді көп адамның көргені мені қуантады. Осыдан кейін бәлкім картина авторы жайлы ақпарат іздей бастайды, немесе галереяға барады. Негізгі мақсатта сол, көпшілікті өнерге тарту. Начнет гуглить художника. Я, бүгінгі күннің талабын да ұмытпаған жөн шығар. Аниматор алдағы уақытта ертегілер мен эпостарға, аңыздарға жан бітіруді жоспарлап отыр.